Ассалаумағалейкум достар. Бізді сағынып қалдыңдар ма? Біз оралдық. Сағынғандар болса осы видеоға лайк басып, ардаға тіркеліп отырайық. Достар, нубтардың шытырман оқиғалары жалғасады. Достар, бірақ бір өкінішті жағдай болып тұр. Біздің дамытып, қала саламыз деп ойнап жүрген әлеміміз өшіп қалды. Бірақ біз достарымызбен жаңа әлем ашып алып, выживанияны бастап кеттік. Ендеше көреміз нубтардың шытырман оқиғасы. Ей, артынан. Ей, ей, ұрмасай. Ей, ей, ей. Ей, басып кетті ма не? Күтіп алайық, күтіп алайық, күтіп алайық, күтіп алайық, күтіп алайық. Ана келді, кіріп жатыр. Ей, қаш, жеги. Дамирбек қайда? Қаш, қаш, қашма. Бері кел, Дамирбек. Біз сені жейміз. Өлтірсек, өлтірсек, кеттік. Ей, жеги, қумаңдар. Шал көрейік. Дамир, қазір сен өлтіріп тастасақ ше, Дамир, сен айдаладан шығасың, адасып жүресің. Қумасы, жеги, мен таппай қаламын қазір, жеги. До конца, до конца. Асқып, асқып. Дамир. Дамир, қой. Дамир, анау жүр ғой. Big City Life. Ей, қой, ей, ей, Дамир. Дамир, балақай. Дамир. Қойсай, балақай, сен мына жерде балмұздақсың ғой. Дамир, Майнкрафттың аталарына өтіп не қылма? Бопты ма? Роналду көрді. Давай сразу бірден лаваға кеттік. Роналду лаваға кеттік. Роналду лаваға кеттік. Выживание, ұрмасаңдаршы, ұрмасаңдаршы. Болды, выживание бастайық. Дәрежеме жетіп алсаңдаршы сендер бірінші. Достар, выживание бастайық. Болды, кеттік, ағаштың кеттік. Әдепті балақайлар болайық. Мен киімім әдемі екен ғой. Сендер не бот ұстап жүрсіңдер, жеге бірден табылмадыңдар. Киім жағынан әңгіме айтпаңдаршы, Роналду жүрген кезде. Менген қарсы, Роналду ойнамай қалды ғой. Мынау мен ғой, мынау аяғымнан қарсы. Мен алыстан тұрып айтыласың да, мен қасыма келсең, ондай әңгімелер не болмай қалады. Дамир, балмұздақ. Давай ағашына. Ема, жеге шақты таптым, кеттік. Ема, детский нок. Әлі ерте екен, ә, жігіттер. Мынау кім күліп тұрған? Шақты таптым деп сеге. Бәш. Аян сенің артынан жібердім өсіпті. Достар, болды, ағашынаға бірігіп, бірігіп кейіндіші. Ассалаумағалейкум, достар, бүгінгі выживаниеміз басталды. Айбой, мына жақта таулар бар, достар. Қойлар! Менің тамақтарым. Жеге шақты таптым тағы да. Мен қарным ашып жатыр. Қойларды өлтіріп, жүндерін алып төсек істеу керек. Мына жерде, мына жерде түнде ұйықтау керек, достар. О, теке. Мен мына жақтан шыға алмай жатырмын мен, жеге. Жеге, көмектессеңдерші маған. Көмектеспе. Мәди, көмектесші маған. Достар, достар, қойларды өлтіріп алыңдар, төсек істеуіміз керек бізге. Түнде ұйықтау керек. Мына жерде зомбилар бар. Бұрынғыдай адайс, бұрынғыдай жоқ, бұрынғыдай не жоқ. Рахат. Нарахат емеспіз енді. Енді кәдімгі зомбилар болады, біз кәдімгідей қиын болады. Дамир шахтаға түсіп кеткен ғой, көмектесе шыға алмай жатыр ғой. Жеге, үй салып алдым мен уже. Неге земля алып жатырмын? Неге үй салдың, аяп гараждан бастамадың ба бірден? Жоқ, бір дайын үй. Дамир, жүр кеттік былай. Үй қылып алған соң. Давай, давай. Баспалдақ мен. Жеге, келіңдерші бері қарай. Достар, мен сіздерге адасып қалған сияқтымын, достар. Ей, ол дәм бөлсін, кесе бері қарай. Дамир не істеп жүр мына жақта? Манди екеуі. Дамир шығарып жатыр. Төртеумізге үй таптым. Достар, маңдар блок, маңдар блок. А, сөйтіп Дамирге. Секіріп, Дамир секіріп, оң жақ мешке масша қояды сол кезде. Маңдар, достар, ма, достар. Достар, келіңдер. Болды, адасқан, бірге жүрейік, менде тамақ бар, қазір пісіреміз. Еще менде 6 жүн бар. Қазір тамақ істейміз. Ойбай, төсек істейміз, сөйтіп ұйықтаймыз. Жеге, жеге, үй таптым, үй таптым. Қайдасың сен, адайс? Арттарында жүрмін ғой, міне. Мәдидің арттарында. Міне Роналду. Жеге, үй таптым, давай, кеттік. Роналдудың артынан кеттік, достар. Мен жүгіре алмай жатырмын мен. Мен қарным ашып жатыр, жүгіре алмай жатырмын. Кеттік, кеттік, біз үйде нан, тамақ бәрі бар. Қойшы, уже, мане, басталмай жатыр па? Келін, келін, жеге. Достар, жүгіре алмай жатырмын. Екі ақ жүрегім қалды. Роналду ғой, не деген. Келдіңдер ма? Кеттік. Мынаны қарасаңдар, жеге, подвалымен как іштей. Қазір мына жерге жетіп алайық. Мынаны сындырып жіберейік қазір. Ема! Дос. Үйіне барып қал. Мен мал мүлкім бар еді. Адайс үйіне жетуге бір-ақ қадам қалып еді. Бриллиантпен не ол мынандай не деп айтты мынаны деймін. Керек зат па? Үйі мынау ғой, я примерно, иә. Достар, менің бір-ақ жүрегім қалды, достар. Қарным аш. Менің де менде бір-ақ жүрегім қалды. Кеттік. Қайдасыңдар сендер? Туылған жерімізге барайықшы, туылған жерімізге жүріңдерші. Оппана, досик, жоғары қара. Не жоқ сенде? Ей, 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 ұрма! Бір-ақ жүрегім қалды, ұрма! Ұрма, сол, ұрма. Мен вообще ұрмаңдар, мен вообще. Бір-ақ жүрегім қалды, достар. Бір-ақ жүрегім қалды. Так, не істеп алайықшы? Тас жинадап, не істеші, пеш істеші, мына тамақты пісірейік. Міне ғой менің үйім, жігіттер. А, жоқ, ана жерде нәнірек үйім бар еді кішкене. Тас жинау керек па, тас мынандай? Е, қазір саған кирка істеп береміз, балмұздақ қазір не істейсің? Мына жақта не бар еді ғой? Уголь бар еді ғой. А, төбеде уголь не? Мен тамақ пісіріп жатырмын, достар, қарны ашса тамақ жейміз. Қазір түнде зомбилар шығады, мына жерге үйге есік істеп алайық тез-тез. Мынау уже үйіміз болып кетті ма не? Түнде зомбилар істейді, мынау үй. Ей, кішкене енді уақытша тұра тұрайық та, енді амал жоқ қой. Жеге шифрын жауып беремін өзім. Ей, берші тамақ! Келесің жейсің. Ей, кім аяқын тамақ жеп жатқан зомби ұқсап? Дауысы Алатау. Ма, Дамир, Дамир, ма, мына мен тас сындырасың. Давай, давай. Хорош, Дамир. А, жоқ, жоқ, күт, тамам, басқасын берем, Дамир. Дерзкісін берем прям. Жасап бересің бе? Жасап берем, о. Мади ағадай маған не істеп бересің? Мади ағадай. Балта істеп беріңізші, Мади ағадай. Балта ма? Менде фонарь бар, жеге. Еме, екі қолға салдым мен. Екі қолға бір күрек, давай кеттік. Екі қолға, ей, мынау қалай ұсталып қалды мынау? Ені баста, ананы алып та бүйтіп, мышкамен бүйтіп көтеріп алды. Екі қолың, ебі нағыз шахта жасайды екенсің ғой, Дамир. Екі вектор ма, брат? Рахмет, рахмет. Тамақ алып кетейін. Бір тамақ, екі тамақ алып кетейін. Қой, мен ағаш қаза берсей. Мен ағаш жинаймын. Най, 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 най. Дос, көрпе бар ма сенде? Түн болып жатыр. Адайс, сен бар ғой, жай жүрмейше, қой өлтіре берші. Адайс, қой өлтіре берші. Қазір төсек істеп, төсек істейміз. Дамир, Дамир, қарасайшы, не кесіп қой. Адайс, Адайсқа осы жаңа айтып болып жатыр. Қой өлтіріп жатыр ғой, астын қара қасым, Адайс не істейсің? Осы қойды ойлап қалдым ғой. Е, мына үйіміз болмайды екен, жігіттер. Е, мына жерге екі қып қалды. Тамақ же, тамақ же. Ей, ол тамақты шикідей жесең бар ғой, көп тоймайсың. Оны пісіріп жесең көп тоясың, Адайс. Пісіріп беретін біреу бар ма? Ана жақта үйімізде пісіріп жатыр, үйде. Үйіміз қайда өзі? Үйде бар тамақ, кесе берем. Үйімізде жерлерде берем. Бә, түн болып жатыр, достар. Адайс, жүрші тез-тез екеуміз ағаш жинап келейік. Оны қойшы, мына көрпе жасай бересің, мына көрпенің заттары бар. Адайс, қазір түн болса бітті, шаруамыз аяқталады біздің. Мәди, мә, көрпені тапсырдым өзіңе. Былай астына қарай қазып. О, рахмет. Ма, Аян, сол үшін тамақ. А, жеп жатсың ба? Қайда маған да тамақ берші? Кирка бар ма, кирка? А, екі қып қалды менде. Кирка ма? Істеп берейін. А, крипер! Ұрмасай мен қыпмаз ғой мен. Тамақты қалай жейді, жегей? Мынаны ал. Оң жақ, оң жағын басып тұрасың. Мынаны Адайс па деп қалсам, крипер екен ғой. Кирка дейсің ба? Қылыш берші сосын, қылыш берші. Қылыш берейін ба? Достар, зомбилар шығайын деп жатыр. Шықты уже. Ойбай, жауып таста, жауып таста, есік жауып таста. Жаппа, жаппа. Аян, күте тұр, Аян. Крипер шықты, қазір зомбилар шығады. Үйге қарай қашып жетіп алу керек. Қуып келе жатыр мені. Жауып тастаймыз ба, Мәди? Жаппай да, достар, мен үйге қарай қашып келе жатырмын. Құрсын, бүйткен қылышы құрсын, қылыш деп жүріп өлерміз кетті. Үйге барып жатыр. О, үйіміз қашта? Біз сенен айырылдық, Тосик. Мен келе жатырмын үйге қарай. Достарым. Қандай шамба бірдеңе жағатын еді ғой. Достарым, қалайсыңдар, достарым? Есік жап, Адайс, қазір зомби кіреді. Есік жап тастаңдар. Факел қойдым. Бет қарап тұрамыз терезеден. Жаппа, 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 жап. Аш, терезе ғой мынау. Терезе ба? Әп-әдем тереземіздің бітшін шығара жаздады. Жеге фонарик бар ма мынаны? Ұстап жүрші. Достар, мына жерге бірдеңе жағып қояйық та, фонарик па бірдеңе. Міне, міне, менің қолымда фонарик. Жеге бір қолымда фонарик, бір қолымда қылыш. Бір жерге іліп қойсай фонарикті. Қой, қолымда ұстап жүре берейін. Ей, бірақ түйір фонарик бар, сол менің фонаригіме қарап қалды. Ей, іле салсай да жерге жап-жарық болып тұрады. Бір нәрсе тауып алды мен. Мынау железо емес қой, мынау не мынау? Мадиге көмектесейін мен барып отыршы. Төсек. Ей, біреу. Бір нәрсе тауып алдым. Не мынау? Достар, екі төсек жасай алдым. Ема, Мадида тоже не бар, екі төсек. Төртеу бар. Міне екі төсек, тағы екі төсек керек, сонымен ұйықтап таң аттыруға болады. Екі төсектің заттарын жасасай бар, Мади. Төртеу бар міне, төртеу. Мади ұйымдастырсай. Мен қосып төртеу бар менде. Төртеу мен ғой тапқан жеге. Өтірік айтады. Ей. Ей, төртеуге тек біреу ақ істей аламыз, білесіңдер ма? Бүгінгі түніміз осы үйде өтетін сияқты ғой, достар. Досик, досик. Ұйқын теуіп отыр. Адай көке. Қайырлы түн, достар дейді. Мә, Дамир екеуміз жерге жатамыз, не істейміз? Кіші, достар, мен былай жатамын, достар. Мен қалай жатады жеге негізі? Оң жақ басасың, оң жақ басасың, Дамир. Досиктің орнына жата қоямын өзім. Таң атпайды, білесіңдер ма? Төртеуміз де ұйықтауымыз керек, сол кезде таң атады. О, сол. А чё, соңғысы қайда? Жетпей қалды ғой, жүн жетпей қалды. Мен лақтырып едім ғой жеге. Факел тастап кетейін сендерге. Өзім тірліктермен. Қайда жағам өзім. Ой, рахмет. Хоп. Е, неға ағаш жеп қояйық. Адайс кетті. Адайс, қош бол. Адышы, адышы. Бітті, адайс қазір. Ей, үйге кірді достар. Мади қайдасың? Мади есік жабық үйге. Ей, ашсыңдаршы. Ой, аш, аш, аш. Аш, аш. Мен бармын ғой. Мадиден айырылып қалмайық. Болды. Бұл үйде тіршілік ете тұрайық, үйде, осы үйде кішкене. Не істейміз енді үйде? Кирка бар ма ана үйді кішкене әдемілейік та? Әдемілеп кішкене. Кішкене қазып бүйтіп әдемілеп қояйық та бүйтіп. Есік істеп қою керек еді. Бірақ түйір факел ма, не? Бүкіл үйге бірақ бір екі-үшеуі шықпай ма? Мәди берсей не бар ғой. Ай, ұрмасай! Өзі қарны ашып жүр, адай ұрмашы. Мә, ей, мә, пісіріп же. Балық қармақ. Сендерге кирка істеп, жағдайларын істеп беріп жатсың, не ұрасың? Балық бердім қолыңа. Балық емес, қармақ бер деді осы, қармағыңа ұстат. Ей, ұрып жібермекші бірімізді жеге. Ұрма, ұрма. Мә, кирка сынды. Е, ма, Досик туған күніңмен, мә. Рахмет. Ма. Жоқ, аян, екі қолыңа екі пышақ не ұстап алғансың? Қылыш дейді бұндай. Адайс біздің бар ғой. Ма, Дамир. Адайс біздің қолбасшы ғой, Мади. Айбай, мына жерге балкон істеуге болады екен, е? Балкон істейміз кетті жігіттер. Не, әдемі болып қалды. Маған ана жерде скелет тұр, крипер тұр, еба. Айбай! Бәрі бізге қарап тұр. Досикті бір ұрайын ба? Ей, жоқ ей. Қайда қарап тұр? Ей, құлап қалмай, құлап қалмай, құлап қалмай, достар. Достар, бай тұрыңдаршы. Мен балкон істеп тұрайын. Бастырдым. Бәрі жүгіріп келе бізге қарай қарасың. Келе жатыр бәрі. Е, ма. Еба. Мади абайлаш. Мади абайлаш, Мади абайлаш. Жігіттер. Садақ беріңдерші. А, крипер! Мына криперді қараңдар. Жігіттер, анан садақ беріңдерші. Бір оқпен ұшырып түсірейін. Мына крипер тұрған қарасай. Еба, дауыс шығып отыр ғой. Абайла, абайла, адайс. Барма, адайс, оған жарылады ол. Ей, жол істеп беріп жатсың ғой, аяр оған. Күт мені, ей, бергел бала. Ей, ол жарылады қазір. Бергел бала. Ей, абайла, адайс. Бергел, ей. Өледі. Жоқ, жеге. Хорошо, адайс. Мықтысың ғой сен. Зомбилардың бәрі біздің астымызда тұр ғой, достар. Ей, төбемізден зомби түспесін, ей. Қой. Мади талап тастады. Мади талап тастады. До конца! Лутымды алып аламын, до конца! Е, ма, үш. Мади! Мади, абайла, артында 10 зомби келе жатыр. Мади, жолыңа қарашы, Мади. Мади, жолыңа қарашы. Еба, шық, шық. Мади, күтіп алайық алдынан, достар. Мади, бері кел. Еба! Еба, достар, садақа адамдар, қаштық. Апасян, апасян. Қаштық, е. До конца, до конца. Мади, жолыңа қарашы, айналайын. Айналайын, Мади, Мади! Айбай. Досик, досик, бермейші бір. Адам. Бич, мынаны алып ал. Мынаны алып ал. Мынаны алып ал. Мынаны алып ал. Айбай, рахмет. Мынаны алып ал. Жолға шықтыңыз ба? Кеттім мен Мадиге қарай көмектесейін. Ей, бармай қой, сөзің таласы, Аян! Аян! Бармай қой деймін! Адай, сен көмектестің бе, қаштың ба? Қой, Е, ма. Адай, секірді суға. Аян! Қой жоқ қой мұнда, жеги. Өліп қалдым мен. Ей! А, все, келдім, келдім, жеги. Не болып кетті, достар? Мен жалғыз өзім қалдым үйде. Екеуің не Екеуің не істеп? Достар, үйге қайтсаңдаршы, достар. Үйіміз сәндейік та. Қой іздеп келемін мен, жеги. Ұйықтамас. Менің 24 блогым не майда? Таң атып жатыр, достар. Уху! Ура! Таң! Қазір таң атқан кезде бар ғой, зомбилар жоқ болып кетеді. Зомбиларды өлтіріп лутын алып алайын да. Бұл да жұмыс жасаймыз ғой. Бір оқты өліп қалдым ғой, аян. Досеке, досеке, бір қылышымды берші. Маңыз. Екінші раунд. Сәлем, мен келдім. Дамир. Дымым жоқ. Ма, кирка, ма, кирка. Давай, жер қаз. Кеттік. Мына нәрсе мен көрдің ба, артында садақ тұр ма? Қане? Не ол? Қайдасың сен? Қайдасың сен? Қарасай, сумен лифт қылып көтеріліп кетті. Әлі жүр ғой. Әне. Бүйтейік, достар, бергендер үйге келіңдерші, бәрің үйге жиналыс. Жеге, мына жерге бір блок қойып жіберіңдерші. Қайда? Достар, мына балконға жиналыңдар, достар. Бір блок қойып жіберіңдерші, жеге, Мәди. Міне, міне, міне. Жеге, көмектесіңдер. Достар, ей, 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 ей! Достар, достар, жиналыс, төсектің үстіне отырайық, келіңдер бәріңіз. Жиналыс, достар, қазір бүйтеміз. Қазір екі адам ағаш жинайды, екі адам тас жинайды. Сөйтіп мен қой іздеймін, мен қой іздеймін, ә? Сөйтіп, давай, адай сен онда не істе? Сен қой, сен қой ізде, мен онда ағаш жинайын. Мади, Мади, Дамир екеуің. Ей, адайсың. Бір қылыш бола ма жігіттер? Мен жеге кирка беріңдерші, жеге. Ма, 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 қылыш адайс. Бір қылыш, қылыш, қылыш. Адайс, үш жүн ізде да, үш жүн. Адайс, үш жүн тапта болды, сосын кел, ә? Ма, Дамир. Ағаш жинай сосын. Мади, Дамир, екеуің тас жинайсыңдар, бопты ма? Бүкіл тас не істейміз біз дейтін? Таспен не істейміз? Таспен үй саламыз. Көшеміз бе не? Ей, жоқ, кеттік, бүйтейік, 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 кеттік. Бірінші ағаш жинап алайық бәріміз. Сосын тас жинаймыз бәріміз бірге. Кеттік. Дамир, Дамир, Мади, кеттік, үшеуміз ағаш жинаймыз. Адай, сен үш жүн тапқаннан кейін бірден қайт үйге. Конечно. Так, ағаштар қайда өзі? Аяқта жол бар ма не, жеге? Мен аяқта неғып блок қойып жүрмін? О, аян жоқ. Ей, абайлаңдар, Мади, қаққа кетіп қалдың, Мади. Аңшылыққа шықтым. Кеттік, кеттік, Дамир, Дамир, кеттік, Дамир. Мына сорлы әлі жүр, бергелі бер. Так, Дамир күте тұр. Мадиге кек аламын ғой мынадан мен. Чоны. Е, крипер жүр, крипер, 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 крипер бер, келей. Крипердің ТНТ-сін алып алсайшы. Бері кел. Түнде сен мықты едің ғой, ә? Ей! Е, мықты екен. Мықты екен, мықты екен ғой, мықты екен. Достар. Жеге сүйек таптым, сүйек. Ағаш Мади, жейсің ба сүйек? Жоқ. Рахмет. Ей, сүйекті, сүйекті сақтап қой. Сүйекті киркамен сындырмайсың, Дамир. Ой, киркамен сындырмайсың. Лай сындыра ма? Жоқ, киркамен сындырмайсың деймін. Оны балтамен сындырасың. Иә. Ей, үйден балта, үйден балта істеп шықпадың ба? Мади, Дамир. Ағаш пеш. Ағаш пеш, ағаш пеш. Менде дым лут жоқ қой. Не істеп, қаш істеп беремін қазір. Мына өмір не болып кетті? Зомбилар ұйықтай ма өзі? Зомбилар түнде шығады ғой. Қойлармен таласып жүр ғой мыналар менің қасымда. О, зомбилар таңертең тиіспейді адамға. Қойым бәрі де үш қытымды алып тастады. Күнге шықса бар ғой, күн көрсе олар өртеніп кетеді. Ма, Дамир қытасын. Міне, міне, міне. Адай, сана сүйекті сақтап қой, ама. Ертең қасқыр тауып алсақ, үйде үйретіп аламыз ғой. Жоқ, тұра берсін, потом керек болып қалады. Мына жерде алма тұр. Алма жейсіңдер ме? Мен жеймін, мен жеймін, қарным ашып жатыр. Берші, берші, берші. О, өледі алма сен. Е, мына жерге кирка алып кеткім келеді, мына жерде железо тұр ғой. Бар ғой, менде екі кирка бар еді, алып кетпедің ба, тамыр? Бермей қалдым ғой, сен де бір қызған. Е, ма, тез жарады мынау жос. Е. Әр нәрсенің өзінің неті бар, несі бар ғой. Пайдасы. Қазір түнде бар ғой, достар, үйімізге тығылып алып шахта қазайық, ә? Конечно. Е, шахта қазбайық, шахтаға барайық. Шахта тауып аламыз онда, ә? Ана бір шахта бар еді ғой. Е, жеге қой таппай жатыр ма? Мына қар ма? Жоқ, пустыня, прикиньте, еба! Мына жақта қар бар жеге менде. Қар ма мынау, пустыня ма, не мынау? Қайдасың сен? Мұз тіршілік тұр ма? Еба, ешкілер, еба, неше түрлі ешкілер. Қой, қой. Қайдасың сен, Мади? Қар бар еще, еба. Мына жердемін. Қой емес, аю. Аюға тиіссем бірдеңе болады ма? Я қар. Ұстап алдым. Адайс, Адайс, аюға тиіссең сен қой боласың. Байқадым. Е, метеорит. Жеге аюды өлтіріп соған жата саламыз да. Аю өлтіріп берейін ба, жеге? Достар, қайдасыңдар сендер? Қызық болып жатыр. Дамир екеуміз мен жақтан жүріп қой, ағаш қазып. Мен қой деп жүгіріп баратсам, аю? Аян! Ей, аян деп айқайламашы мен, айқайлаған бәрін қорқытып, аяқта аю бар абайлап. Достар, мен сат істеп қойдым. Сатыны қазір үйге көтерілетін сат істеп қоямын. Достар, сендерге барайық та біз, Дамир екеуміз мына жақта ішіміз пысып жүріп қой. Шақта болды, короче, жақта дерсі келді. Сен қаяққа кетіп қалдың енді? Мен үй жаққа кетіп қалдым, үй жаққа. Істеп қоямын, осы сатымен көтеріліп жүрмейміз ба? Е, ма саты ма не? Ей, мен үйге баратын болдым міне. Осылай үйге көтеріліп көтеріліп кетеміз. Шақты қорқынышты екен, қатты қатты қорқынышты екен. Бағанағы аю көру керек еді, аю көрмедім мен ше. Жақта жүр аю. Біреу өлтіріп тастадың. Мая обратно қайтатын жолды білесің ғой да? Конечно. Үйге бізді алып кетсеңдерші. Біз де барайық та көрейік та. Жүріңдер. Дамир екеуміз екеуміз жүре берейік, біз де жүрсек басайық та көрейік та. Жүрші кет, үйден тамақ па бірдеңе көрейікші, үйде бар шығар тамақ. Баратырмын, баратырмын, мен үйге баратырмын. Үйге келіңдерші екеуің, сөйтіп бізді алып кетіңдерші Дамир екеуміз. Дамир жүр кеттік, Дамир. Балмұздағымыз ол. Жаным көтеріп келе жатыр өзі. Жүр кеттік, Дамир. Балмұздақ жүр. Ана жерге сандық істеп қою керек еді өзімізге. Е, ма бөлінеміз ба не өзімізге, бізге деп. Ей, жоқ, ей, бәрімізге да сол. Міне, міне сандық. Осыған бүкіл заттарымызды салып жүрейікші. Міне ағаштарды сап қояйық. 8 аяқтан сорпа істеп берейін ба, досик? Бә, жеге ұмытып Утанып ба? Адайс. Адайс, тамақ бар ма, тамақ берші, Адайс. Ой, өліп қалды ғой. Адайс, бүкіл заттарынан айырылдым. Жүн, жүнге кетіп ең ғой, брат. Еба, мына кім бас істеген лестницамен не істеп? Еба, респект. Мен ғой істеген. Еба, дәу жігіт бол. Не беріңдерші? Рахмет. Ана сандыққа сап қойдық. Бір кирка беріңдерші, бір кирка беремін, бір кирка беремін, міне. Жоқ, бұны емес. Мынаны алшы. Ей, кешінші қаратсамыз ба? Ей, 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 тоқта! Қылыш берсе, қылыш берсе, қылыш жоқ менде. Ей, тамақ берші, Дамир. Ой, Мади. Қылыш. Ей, қылыш жоқ! Жасап алшы өзің. Осымен аулай беремін онда қойды. Е, достар, неге барайық та қой керек еді ғой, мә, 3 қой керек ұйықтау үшін. Бар менде, по идее. Бар менде. 3 қой бар екен, Аян бері кел, ұйықтаймыз қазір. Жеге. Мынау, мынандай жүр. Мынандай. Жеге қарайсыңдар ма, қарамайсыңдар ма? Тамақ жеп алайыншы қазір, жүгіре алмай жүрмін өзім. Эш, өлдім, Қане? Е, ананы қарама, қарама. Ананың көзіне қарамаңдар, ананың көзіне қарамаңдар. Ей! Ор, ор, ор! Ұрсай деп! Мәйел саған! Ор! Ей! Өлтірдім! Хорош, достар, хорош! Албасты беріп өлтірді осы бала. Айбай, қылышым қайда менің? Мади, қылыш! Қылышпен кеп. Ей, мынаның дауысы жаман екен, ә? Тастаймын мына жаққа, алаш. Еба. Айбай, мынау ұйықтап жатыр ма, қорылдап. Так, тамақ алайық. Е, қарап. Ей, тамақтарым. Ей, жүн қаяқта? Так, тоқташы, жүнмен қаратса алмайсың. Міне, міне, қарасай, қарасай маған. Міне, міне, қарасай, досик. Күшті, күшті. Қалай қалай үйретсеңдерші ма, қалай қуану керек екенін. Достар, ей, 4-ші кровать істеп қойдым оны мен. Пысықсынып тағы бір кровать істедім. Нормально, ертең бір істеп қойдыңдар ма, жеге төртінші. Тағы да бір ютубер кірсе жатады. Күшті, күшті садик сияқты тұр, төсектер. Жеге істеп қойдыңдар ма кровать? Иә, бәріміз ұйықтаймыз қатармен. Жүрші, Аян, аю алайықшы, жүрші. Аң несі? Айбай. Түн болып жатыр, түн болып жатыр, үйге, үйге. Үйге, үйге, достар, ұйықтаймыз. Ұйықтаймыз. Обратно кеттік, кеттік. Достар, қайтамыз. Екеуің жүріп кетіп қарашы, Мали. Мына жерден жоғары көтерілетін бірдеңе алып қояйын. Ей, міне бар ғой. Саты бар, Адайс. Сындырмай ақ қойшы, мында саты бар. Қай жерде бар? Міне мында. Үйге. Мына жақта. Жүрсе, Аян. Үйге. Балақайлар, ұйықтаймыз. Мынау өлтіріпсіңдер. Жеке бізде факел аз, иә? Болды, кеттік, достар. Бір екі дегенде ұйықтаймыз бәріміз. Өмір көру. Ей, босай, мынау пысық не істеп жүр? Ей, факел керек қой бізге. Ой, бір жаман пыс. Ей, Дамир. Ей, Ондайың бар ма? Ей, Дамирчик, Ондайың бар ма? Дамирчик. Мадичик. Ей! Жауып тастасаң ба, жауып тастайын. Мади, давай. Болды, ұйықтап тұрайық, ұйықтап тұрайық, таң аттырайықшы. 1, 2, 3. Мұнда не салып қойдың? Давайте, достар. Ой, ұйықтадым мен де. Ойбай. Мади әлі шыға алмай жатыр. Ей, кім ана жақта шулап атқан? Жатыңдаршы, ей, ұйықтайық. Ұрмашы, брат. Ұйықтаймыз, а? Ұрма, ей! Все, кеттік. Жат, жат! Ей, жатшы, Дамир! Болды, жаттым. Ей! Сигін кеп тұр. Бля, қарным ашып тұрып кеттім жеге. Ей, жатыңдаршы, достар. Ей, қазір есік біреу қағып жатыр, достар. А, жоқ, ешкім. Есік жоқ қоймесің. Есік жоқ екен ғой, сөйтсем шынымен. Ей, жатшы! Жатыңдаршы, достар. Адайс, жат, жатшы, өтініш, адайс. Дамир, жат, кеттік. Ұйықтайық, достар. Қашан таң атады, достар? О, таң атты! Қайырлы таң, достар. Ей, бір-бір кофеден ішіп алмадық па, достар? Бір-бір. Мен кирка істеп алам, сосын қылыш істеп алам, сосын балта істеп алам. Болды. Ей, бірге, мына қарасай. Прикинь, зомби тауықтың үстіне мініп алған. Мына қара. Ма, не істеп жатыр? Не істеп жатыр анау? Ей, біздің тауыққа тиісіп жатыр анау. Ей, анау біздің болашақ тауық қой. Ана тауықты асырайын деп жатыр қой. Скелет жүр. Үстіне мініп алған. Жынды кеп ғой. Оның үстіне ағдай мінбейді, мынау мініп алған десе. Кетші, айда бер, жабыспай. Ей, достар, тоқтаңдар қазір. Құлаймыз, достар. Достар, ей, тұр, ей! Сындырайын. А, зомби қуып баратыр! Скелет, скелет! Скелет, ойбай, өлдім, өлдім, өлдім. Ей, ана скелетте садағы бар екен, тартып алайық та. Өлдім. Тартып алуға болмайды ғой, жебесін ғана аласың. Өлдім. Алаңдап тұр, алаңдап тұр. Келе тұр ғой міне. Екіге бір, екіге бір. Достар, кетіп бағана аюға барайық та, аюға. Ой, бә. Мансап атып, мансап атып. Мынау апасы ғой. Дамир заттар жинап алдым, бүкіл заттарын. Ой, жебе алдым, жеге. Хорош. Кеттік, ей. Енді ағаштар екі қояйық. Қарнаш, кеттік. Мади, не бар ма? Тамақ бар ма? Тамақ бар ма? Көмектеспейсіңдер ма? Неге? Аяқтасың. Анау қырылып, анау қырылып жатыр. Қайда қырылып жатыр? Анау бассейнде, бассейнде отыр ғой, аны қарасай. Артынан екі оқ атты ғой. Көтіне кіріп кетті ғой. Дәл көтіне атты ғой, точка же. Үйім қайда, жігіттер? Жүре берсей, жүре берсей. Заттар жатыр ғой, жеге. Сендерге неге апарам? Аюға апарам жүрсіңдерші. Кет, ей, адайс, бош тез тез келші. Жетемін деп жатырмын, жетемін. Қарасаң, қарасаң. Ей, секірмеш. Ей, мынау да бір пысық екен. Кет, достар, бірігіп. Лут беріңдер, жігіттер, лут беріңдер. Дымсыз қалдым. 3 рет өлдім ғой соңғы 1 минутта. Адайс, 3 жер саған. Подарок. Кет, Мадидің артынан кеттік. Ей, адасып қалмайық үйімізде не? Қарасаңдаршы міне. Мынау қар ма? Жоқ, ар жағында қар, бер жағында пляж. Ой, аюға гүл сыйлаймын мен. Мына қарасаңдаршы, мұз бар, ей, мұз, мұз. Хороший. Ей, еба, мынау не мынау? Тасбақа, тасбақа, прикинь, тасбақа. Айбай! Тасбақа! Тасбақа! Е, асырап алайық та, асырап